Ғұламалар айтады, намаздың соншалықты сауабы да салмақты екенін мынадан білуге болады дейді. Көптеген құлшылығымыз Пайғамбар алейхиссалам жерде жүрген кезде уақи болды. Зекет болсын, қажылық болсын, ораза болсын. Намаз құлшылығы ғана Пайғамбар алейхиссалам Исра кешінде Миғражға көтерілгенде сол жақта уақи болды. 7 қабат аспаннан Расулалларға өтіп кетті. Сидратул Мұнтахаға кетті Расулалла. Намаз сол жақтан алып келді Расулалла. Мына уақытысында сондай бір діннің дұшпандарының ойлап тапқан сөздері әлі күнге шейін халық арасында келе жатқан сөз бар. Кім барып кеп сол жаққа? Барып көріп келгенде айтасыңдар ғой дейтіндер бар әлі. Ашық айтамыз, барып көріп келгендер бар екен. Кім? Пайғамбар алейхиссалам барып көріп келгенін айтты. Құранда Исра сүресі бар. Миғраж кешінде Расулалла Исра кешінде Миғражға көтерілді сол аятта. Бәрін Алла Тағала хабарын берді. Сол жақта басында неше мезгіл намаз парыз болды? 50 мезгіл. Муса алейхиссалам Пайғамбар алейхиссаламға Алладан жалбарынып сұраңыз, Алланың мейірімінің шегі жоқ. Кішкене азайтсын десін. Өткені менің үмбетіме де осындай нелер ауыр болған. Айтыңыз, азайтады Алла субхана ва тағала деп Пайғамбар алейхиссалам Муса пайғамбардың сөзін жерге тастамай, Алла субхана ва тағалаға бірнеше мәрте жалбарыну арқылы оның несі азайды, саны азайды. Сөйтіп нешеуге түсті? 5-ге түсті. Және азайтыңыз деген кезде Пайғамбар алейхиссалам жоқ енді ұяламын деді. Одан арғылай және сұрауға мен ұялып тұрмын. Алла субхана ва тағала айтты, мен оның санын азайтсам да сауабын азайтқан жоқпын деді. Біліңдер, сол 50 мезгіл намазының сауабын ала бересіңдер деді. Алланың мейірімінің, Алланың жомарттығының шегі жоқ бауырлар. Алла Тағаланың Карим деген сипаты бар. Абдул Карим деп балаларымыз есімін қойып жатырмыз. Яғни Каримнің құлы. Карим деген сөз жомарт деген сөз. Біз сол жомарт болған Алланың құлы боламыз баршамыз. Сол жомарт Алла субхана ва тағала санын 5 мезгілге азайтып берсе де, бірақ сауабын қандай намазға жазып береді екен? 50 мезгіл. Міне қазір құптан намаз өзіңіз жалғыз оқысаңыз, 10 құптан намаз оқыды деген сауап жазылады. Оны жамағатпен оқысаң 270 құптан намаз оқыдық бүгін, иншалла, қабыл болсын. Көрдіңіз ба? Жамағатпен оқудың соншалықты бізге ертең ақыретте керек бауырлар. Намазға асылайық жамағатқа. 27 есе артық болатындығын айтты Расул алейхиссалам. Бауырлар, міне намазды содан ақ білуге болады деді. Бұл намаз сол 7 қабат аспанда ар жағында Расулалла уақи сол жақта болды. Сол намазды Пайғамбар алейхиссалам біздерге алып келіп соны жеткізді. Бұл Алланың парызы. Осы парызды орындауда өте ықтият болуымыз керек екен. Мына намаз осының тәпсірінде ғұламалар айтқан, демек жай ғана намаз емес бұл жерде. Намазды кәдімгідей беріліп шынайы оқымайынша намаз қиын болады қабыл болу дейді. Өйткені біздер дүние мәселесінде өзіңіздің мансабыңыздың жоғарылауы үшін, немесе мынау тендер деген қазір бар, сонымен айналысып жүрген азаматтар сол тендерге құжаттарды жинаған кезде ішінде кішкентай бір нәрсесі дұрыс болмай қалса қабылданбайды. Сол үшін ықыласпен бүткіл нәрсені өте ұқыптылықпен соның бәрін жинайды солар. Бәрін неше мәрте қадағалайды, қайта-қайта соны мән беріп, зерттеп, ең соңында тәуекел деп бар құжаттарын өткізеді сол бауырларымыз. Одан кейін бар олар өздері мақсатына қол жеткізеді. Дәл сол секілді әрқайсымыз намазымызды өте ұқыптылықпен, қалай болса солай емес, ұқыптылықпен, Алла менен кетті, өзің қабыл ет деп осындай мен жіберсек, иншалла Алла Тағала солар айтты, құтылған қауымдар солар дейді. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қаржыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.